Облыста гуманитарлық көмек жинау тоқтатылады. Эвакуацияланғандарға енді барлық көмек мемлекеттік материалдық қордан бөлінеді. Қазір аймақта гуманитарлық көмекті қабылдайтын 15 пункт бар. Ол жерде халықтан келген соңғы азық-түлік тауарлары таратылып жатыр. Айта кетейік, Маңғыстауға мемлекеттік резервтен 240 тонна азық пен 18 мыңнан астам төсек орын жабдықтары жеткізілді. Оның ішінде 180 тоннасы бірінші сұрыпты ұн, 4 тонна макарон, 12 тонна қарақұмық жармасы және өзге де тауарлар бар. Гуманитарлық көмек жинайтын складымыздағы барлық затты ең соңғы бір данасына шейін біз бөліп беретін боламыз. Содан кейін атыраулықтарға беруді тоқтатамыз. Себебі ендігі қалған көмекті ол кісілер біздің осы Маңғыстау облысындағы және де Ақтау қаласындағы эвакуациялық орталықтарда барып, сол жерде ыстық тамақтар ұйымдастырылатын болады. Үш мезгіл ыстық тамақ ұйымдастырылады. Міне, біз ертеңнен бастап сол қалай сол тізім шығады, біз сол бағытта ақпараттандыру жұмыстарымен айналысатын боламыз.